Мәселе мақылмен емес, ақылмен шешіледі. Елдің мүңін мінбердегілерге жеткізу үшін сенбінің кешінде Қазақстанның бастарынасында тікелей эфирде жолықтық сізбен. 300-нің арасын үтір ғана бөліп тұрған қазақ елі. Ассалауму ғалейкум. Нысыпым Нартай, әкеме Таралбай. Бүгінгі мәселе манадай. Қазақ елінің намысын қорғайтын спортшылар үшін тыйым салынған дәрілерді қолдану неліктен қалыпты құбылыс қайналды? Чемпиондарымыздың шетінен шеттетіліп, атағы абыройдан айырылуына кім кінәлі? Мәселенің ақ-қарасын бүгін мен, Еркін Сиезұлы, толығырақ тарқатамын. Қазақстанда қанша легионер бар, және біз оларға қанша ақша төлеп жатырмыз? Неге бізде бірнеше дүркін олимпиада чемпиондары тым аз? Спорттың ғана емес, биліктің биігін бағындырғысы келіп жүргендер кімдер? Бұл туралы мен Азамат Бейбітұлы айтамын. Керлинг, каратэ, хоккей, фехтование. Қазаққа әлде таңсық көрінетін спорт түрлерін қалай дамытамыз? Әлемдік деңгейдегі спорттың әлеуетін арттыру мақсатында мемлекет тарапынан қандай жағдай жасалып жатыр? Бұл туралы мен Назым Қайрат айтып беремін. Қызыл тілден қыран баптап шырған тілшілердің бүгін тізгіндейтін тақырыбын түсіндіңіздер, ардақты көрермен. Екі ауыз сөзге ел семірсін деп емес, біздің спортшылар спорттың қай түрінен болмасын, тақымына, тартысқа тасталған серкені ілсін деп сөйлемекпіз. Спорт десе жетістік, жалт-жұлт еткен алқалар көз алдымызда көлбен қағат. Ал жеңістің жолында шелектеп төккен тер мен еңсесі түспеген ер туралы аз айтатын болдық. Ол олма. Соңғы жылдары жүйріктеріміз шетінен жарыстан шеттетіліп жатқанда да жұрттың пікірі қақ айырылды. Допинг деген дәрмектің шашасына шаң жұқтырмайтын жүйріктердің қанына қайдан түскенін таппай топалаң болған күндеріміз кеше ғана еді. Ендеше аталған ақпараттарды шорқырап құлындары келген кезде ентігін еміреніп басқан көлдей болып отырған елге байыппен баяндайық. Көңілдеріңіз көркем сөзге көмкерілсін, төрт көздеріңіз бізге түгел төңкерілсін, құрметті көрермен. Біз тікелей эфирдеміз. Нұр Сұлтан қаласындағы уақыт дәл қазір 20:02:39. Белдескеннің белін сындыр, трескеннің тізесін бүктір дейтін қазақта балуан міне қат болған емес. Бұла күшті білекке сыйдырған алаштың арыстарын тізімдесең таң асырып айтуға тура келеді. Қалқып алсаң күш қайратымен күрестердегі жеңістермен есімі бүкіл қазаққа мәшһүр болған балуан шолақ атанып кеткен әнші-композитор Нұрмағамбет Баймырзаұлы, Иман Жүсіп Құтпанұлы 19-шы ғасырдың аяғы мен 20-шы ғасырдың басында өткізілген әлемдік додаларда кәсіби классикалық күрес жарыстарына қатысып әлем чемпионы атанған Қажымұқан сынды қазақтың қара нарларының есімдері самсап тұр. Білегі білгенінен жаңылмаған жау жүрек аталарымыз талай ноқталы қоңыраулы дейтін балуандарды алып ұрып аты қалған. Демек, бұл бізге жат өнер емес. Бір амалын көрсетсеңіздер болады, жігіттер, қане? Бәрекелді. Бірақ, осы бірақтан бәрі басталады. Спорттық мансаптың биігі олимпиада. Онда олжас салдың ба, атың тарихтың тақтасына қашалып жазылады. Демек, мықтыларының өткені мен кеткені бүгінге дейін жеткені бар. Қазақтың балуандары жауырыны жер ескемей алаңда атой салуы керектін. Бірақ, 4 жылда бір келетін байрақты бәсекедегі күрестің алтыны үш кемпіров деңгейін қазақ баласының қанжығасына түспей қойды. Ақ ұратынымыз осы. Келесі жолы болар деп өзінің жұбатқан жанкүйерлерде соңғы кездері тап осы салаға сын садағын жиі тартатын бол. Жақсы күрескер жігіттер байбалам салмай дайындалады. Ол ойламайды да, армандамайды да. Кез келген жағдайға дайын болады. Бұл Брюс Лидің сөзі. Біздің ұлғыздарымыз белдесуге бекер дайындықсыз шығады демейміз, бірақ жанкүйер болғасын олардың мінекей мынадай қане біреуіңізге берейін алтыннан алқа таққанын қалаймыз бәріміз. Хош, серптеріне семсерілген балуандарымыздың неге күрескенде жығылып қала беретіні туралы қазір сюжетте толық сөйлейміз олимпиадада. Енді мәселенің келесі қырына келейік, яки спортта ұтсаң да мінекей алақаныңдағы алтынды алып қоятын араға жылдар салып келетін бір дүние бар. Ол не десек, ол допинг. Міне, мұны алғаш әлемдегі әр адамның құлағына құйған Франк Стар. Ойлап тапқан жоқ, ұсталып қалды. Мінекей, дәл осы суреттегі ат жарысына 1913 жылы 8 шілдеде қатысқан Франктың қолынан жылқыға қосымша күш беретін
эликсир табылды. Арты үлкен шуғайна допинг деген дертке әкелер дәрінің бәрінің бойынан табылмауы қатан тексерілетін болды. 20-шы ғасырда спорт сүйер кәрі жастың есін алған сол допинг 21-шы ғасырда қазақ спортының жетістігін жоққа шығарды. 2012 жылы Лондонда ол жасалған ауыр атлеттеріміз шетінен спорттан шеттетіліп, алған алтындарын қайтарып беруге мәжбүр болғанды. Шыққаншы ұшыққан тұста елдің пікірі екіге жарылды. Бірі, расында спортшылар тыйым салынған препараттарды ішті десе, екіншісі мұның қарсыластар құрған қақпан екенін дәлелдеуге тырысты. Тап сол тұста елде арнайы зертхана салып, байрақты бәсекеге аттанатын жүйріктерді өзімізде жақсылап тексеріп алуымыз керек деген шешім де шығарылған еді. Ол олма, тұтылған спортшылар мемлекеттен алған сыйақыны қайтарсын деп қатқыл үн қатқан қандастарымызда болды. Қазір бәрін байыппен айтамыз. Айтпақшы, допингпен ұсталған спортшылардың саны жағынан 2004 жылы Афинада өткен олимпиада көш бастап тұр. Ол кезде біздің саңлақтар таза шыққанды бірақ. Сонымен зілтемір көтергендер жауапкершілікті көтере алама. Бұла күшті бойына жиған балуандар. Неге мінекей, жігіттер, біздің балуандар дейміз ғой, қарсыластарын дәл осылай татамидің төрінде төбесінен түріп ұта бермейді. Кінәлі кім? Кінәрат неден? Еркін съезіл айтады. Даудың басы дәрі-дәрмек пен допинг. Илейлин бастаған ауыр атлеттер олимпиада шыңнан кейін шыңырауға бірақ құлдилады. Бірінен соң бірі құрыққа ілініп, әлемдік федерация медаль марапаттарын кері қайтарып алды. Жасыратын жоқ, жайсыз хабар саладағы саңлақтардың біразын сансыратып тастады. Көптің көңілін күттететін де сол. Еліктен үкілеген үміттеріміз үдеден шықпай. Ішуге тыйым салынған дүниелерге үйірсек болды. Тереңіне үлік көрелік. Оларға нәтиже бүгін керек. Нәтижеге төте жолмен жету керек. Бүгін керек. Ертең де ертең ойлаймыз. Сондай бүгін нәтиже қуып, спортшыларымыз осындай зардап шегіп жатыр. Оған тек қана енді спортшылар емес, бапкерлері де. Өйткені бапкерлер жанында жүр, көріп жүр. Не істейді, не қояды, не ішеді, не жейді, бәрін бапкерлер көріп жүр. Иә, таяқтың екі ұшы бар. Әдетте бір спортшының басына бұлт үйірілсе, бар кінә мен күнәні үсті-үстіне үйіп төгіп, әлгі сабазды жерден алып жерге саламыз. Ал допингке қатысты дүниенің бүге-шүгесіне дейін зейін қойып зерттеп жүрген сарапшы Бектөлеудің пікірінше, шатаққа шатылған спортшы ғана айыпты емес, атаққа ортақтасқан айналасындағылар да жазаға лайықты. Бұл жерде тек қана спортшы емес, сол федерацияның басшысы, бапкері және де спорт комитетінің, ұлттық олимпиада комитетінің басшысы да кешірім сұрау керек. Өйткені ол жарысқа сол осыншама спортшыны олимпиадаға 100 спортшыны жауапкершілікпен бар несімен тексеріп апарады ғой. Қажет болса жаңа басшылар өз орындарын босату керек. Иә, олимпиада чемпиондары тыйым салынған препарат пайдаланды деп ұсталғаннан кейін бұл өзгелеріне таяқ болып тиер деп үміттендік. Алайда алдыңғылардың қателігін айнаға тесіз қайталап былыққа белшеден батқандары көп, сабақ алғандары аз болыпты. Тек өткен жылдың өзінде әлемдік додаларда ел намысын жыртып жүрген 36 спортшы біздің допинг сынамасы оң нәтиже көрсетіпті. Сұмдық. Запрещенные методы деп жатады. Ол яғни 100 миллилитрден көп қанға сұйықтық енгізу. Сол домен көп түсіп жатырмыз. Бұл осы запрещенный методты, яғни 100 миллилитрден аса дәрілік заттарды қоспаларды қосуды мүлдем шектетейін деп жатырмыз. Ал ауыр атлетикадан Қазақстан құрамасының бұрынғы бас бапкері Алексей Ни тағылған айыптың бәріне аяқтан шалу жағылған күй деп баға беріп еді. Менің отставкаға кетуім медалінен айырылған және олимпиада ойындарына қатысу құқығынан айырылған ұжымның білдірген ниеті, бірақ кінәні мойындауы емес. Ал шәкірттерінің ағы екеніне шәк келтірмеген нидің әрекеті Нұрғазы Сасаевтың айтуынша сасқан үйрек артымен сүңгідің кері. Егер біздікі адал болса, анық болса дәлелдеу керек қой. Неге? Сот бар, төрелік сот бар, Швейцарияда төрелік сот бар. Ол тек қана спортшылардың осындай мұң мұқтажымен айналысатын. Соған неге бармады? Біздікілер баш айтқан дәлелдей алмады. Ал халықаралық олимпиада комитеті ол жай ойыншық емес, бөлкін тартып алатын рекетер емес. Ол дәлелдеді, сүйінді өзінің нақты деректерінде. Ауыр атлетшілердің айыбы дәлелденді. Дегенмен оларға бюджеттің бүйірінен, яки сіз бен біздің қалтамыздан берілген қыруар қаржымен сансыз сый-сияпаттың сұрауын кімнен сұраймыз?
Бұған дейінгі допинг дауына іліккендердің ешбірі ақшалай да басқалай да марапаттарын қайтармады. Заң жобасы бүгінде жан жақты мәжілісте талқылануда. Ол заң қабылданса, допинг қолданғандар сыйақыны қайтаруға міндеттеледі. Ал берілген пәтерлерді бастапқы 10 жылда жеке меншіктеріне ала алмайды. Бұл ең алдымен пасық пиғылмен бәйге алуға асығатын бос белбеулерге тоқтам болар еді. Алтын көрсе періште жолдан таяды демеуші ме еді? Спортшылар атақ рекорд жүлде үшін белді бекем буып, допингтің соңынан қуып, денсаулықтарына сылбыр қарайтын болды. Негізі көбінесе енді білместікпен барады. Ұсталып жатқан спортшылардың көбісінде дәрігерлері жоқ. Саналы түрде баратындар бар, иә? Саналы түрде ол да бар. Үлкен старттардың алдарында барады. 4 жылда бір байрағын желбіретін олимпиада ойындарында 91-ден бері күрес түрлерінен қолаға қол жеткізген күміспен күптелген қазақ балуандары баршылық. Тек алтын бұйырмай келеді. Тұғырдың ең биігіне шығуы әзірге мұң болып тұр. Олимп алтына алынбасшың болып тұр. Қажымқанның ізбасарларына бұл сын болып тұр. Біздің ұлттық ойынымызды көтеретін осы ұрпақ қой енді. Сол ұрпақ неге біздің соншалықты майдаланып кетті? Неге біз соншалықты осы сол Совет одағының қиын кезеңінде мен шыққан шыңға олар неге шыға алмайды? Мен кейбірде намыстанамын біздің жігіттердің соншалықты жігерсіз болғанына. Мәскеу олимпиадасында атой салған Шүкемпіровтің жетістігін 40 жылға жуық уақыт өтсе де бір қазақ баласы қайталай алмады. Өзекті өртейтіні де сол. Осы олқылықтың орнын толтырады деген оғландар неге бозгілемді ойқастамайды? Көз алдымызда өтті ғой, мысалы сол Ақжүректен атарып, мәселен, еркін күресте, грек-рим күресінде Бақтияр Байсейітов бар, басқа да жігіттер бар, мен жалындап күреседі, бірақ дегенмен де мен осындай дүбірлі додаға келгенде мен жүлде алтын ала алмай жүрер әрине. Ол енді біз ойлаймыз осы бапкерлік мектепке деп соның себеп салдары сода шығар деп ойлаймыз. Бапкерлік мектептің бір үйлесімдік, бір настрой болмай ма үлкен жарысқа? Спорт мамандарының айтуынша, бүгінде әбжіл қимылдайтын, шымыр, шаршамайтын баланы табудың өзі оңайға түспейді. Табуын табар, бірақ бапкерлер арасында бақталастық біразының бағын байлауда, таланттарды тұншықтырады. Сондай жерде бірінші әділеттік болу керек. Әділеттік болу керек. Иә, ол үлкен спортта ол бар. Сіз айтқан сөзіңіз жаны бар. Дұрыс айтасыздар оны. Қаншама оны жасырғанымен басқа жолдың алып кеткенімен ол бар, мысалы бар. Мен оны сол спортты басқарып отқан кісілер, федерация басқарып отқан кісілер, аға жаттықтырушы бар. Солар біріншіден өздеріне сондай жүктелген үлкен жауапкершілік бар. Соны біріншіден соны ұмытпасын. Батырды бәрекелді өлтіретін секілді біздің балуандарымыз да дүбірлі дода топ жарса тоқмейілісіп қалатыны жасырын емес. Жарауаттай әргіз бабы келіспегеннің бағы да жанбайтыны бесенеден белгілі. Қолпаштаудың айналасында бала аспанға ұшады, оны түсіру үшін вертолет алу керек. Оның жұрттың бәріне вертолет жетпейді, жоқ. Сондықтан осының өзі балдарға өте қатты әсер етеді. Біз бұл күресте де бар ауру ма? Бұл күресте де бар ауру. Бұл спорттың барлық түрінде бар ауру. Біздің қазақ үшін. Сондықтан да соны жеңіп өте алатын бала ғана ары қарай ол үлкен жеңіске жетеді. Спорттың жілігін шағып майын ішкен мамандар еркін күрестегі сәтсіздіктердің бір себебін ел намысын легионерлерге сеніп тапсырғаннан көреді. Біздің бапкерлер, басшылар жаңағындай жетістікке төте жолмен жетудің амалын ойлап шетелден балуандар әкеледі. Біз өзіміз өз балаларымызды тәрбиелемей олимпиада чемпиондары шықпайды. Жаңа өзіңіз айтып отырсыз, күміс бар, қола бар деп. Иә, бар, болады. Өйткені ресейден келген балуандар, олар финалда немесе жартылай финалда өздерінің отандастарымен кездесіп қалса, олар оны шықпайды. Оны бізге қаншама олимпиада ойындарында көзіміз жетті. Қазіргі қазақ балуандарында күш те, әдіс айла да, тегеурін де бар. Тек табандылық жетіспейді. Хош, келер жылы Токио олимпиадасында жауырыны жер іскемеген жақсылықтың жалғасы тұғырдың ең биігінен көрінеді деп сенейік, демейік. Еркін Съезұлы, Мұрагер Бекетов, Олжас Берікбай, мәселе. Тілімізден тұшымды сөз сауып тақырыптың екінші қырына келейік. Мына мақала. Жыл басында жаңалыққа жаны құмар жұрттың жадында қалды. Тақырып шақырып тұр. Кениялық атлеттер Қазақстан атынан жарысқа қатыспақ дейді. Өзімізде жүгіретін адам жоқ па деп айналамызға алара қарағанымыз рас енді. Жұрттың жел аяғына құда түсетіндей басымызға не күн туды деп туладық. Байыбына барсақ былай екен. Қазақстанның жеңіл атлетика федерациясы Кенияның 5 азаматына Қазақстан азаматтығын берген. Біз үшін жүгіретін бесеудің біреуі жаттықтырушы, төртеуі спортшы екен.
жақында кениялық 4 спортшыға Қазақстан Республикасының азаматтығы берілді. Бұйырса сол кісілер азаматтық Қазақстанның атынан олимпиадада жүгіреді. Сол жүгіргені үшін берді ма сонда азаматтық? Иә. Мына қымбат билік басындағылар, жалпына әкімшілік пен соның ортасында да біраз қандасымыз жүгіріп жүр негізі. Иә, көптің пікірімен санаспау саналы адамға жат қылық, сондықтан айтайын. Аталған жаңалық жарыққа шыққанда жұртты алаңдатқан тағы бір мәселе, шекарасып келген желаяқтардың жүгіруі біздің қамбаға, қаншаға түсетіні тұғын. Яки жалақылары неше теңге, неше доллар болады деген сұрақ. Ашып ешкім айтпады уағында, біз анықта білдік, көрдік. Қазір сюжетте айтамыз. Жалпы енденген жері ендала, егасты жері күншілік болған. Қазақ күншілдікке бармады. Желаяқтардың жалақысын сұрағаны аузы күйген үріпшедінің кері. Өйткені бізде айлығы шайлығынан асқанмен доп тепкенде қақпаны таппай қалатын аяқ допшылар көп. Легионер деп шетелден алдырамыз біразын. Олар келеді де ала допты ала құла ойнайды. Қаңтардағы мәліметке сенсек, футболда мінекей Қазақстан премьер лигасында 12 клуб 293 ойыншы болса, оның 74-і шетелден шақырылған. Жасыл алаңда жасындай жарқылдаса жұрт зеріккеннен болмаса еріккеннен сынамас еді. Қыруар қаржыға алынған аяқ допшылар аяқтарына келген допты ауынан өткізіп алғасын ашынып айтады ағайын. Легионерлер қазақ спортының қай саласында да өріп жүр, біразын білеміз. Көзден таса біразы. Қазір ашып айтамыз, тағы бір түйткіл мынау. Кім бұл? Сасқа қо? Сасқа? Жоқ, айна боксқа қатысқасың ба? Баяғыда екінші кастаға қатысқан. Жоқ, не? Жоқ, мынау перчатка дұрыс киген ба мынау? Саусақ сыртына айналып кетті. Молодец! Фри, мри, джри, сри. Қазақстан жеңді! Әйтеуір үйтіп бетті жеңдік ал. Үйтіп бетті жеңдік ал. Әлем чемпионы болғаның құтты болсын. Әлем чемпион демесеңші? Депутат болғаның құтты болсын десеңші. Құдай қаласа депутат болады бұл. Иә, бұл әзіл аспаннан алынған жоқ, біздің қоғамда бар құбылыс. Рас. Додада ол жасалған саңлақтарды сыйлау, құрметтеу артықтық етпейді, бірақ бізде жарыстан оза шапқандар шетінен шенеуінік атанатын болды. Алайда солардың қызметті қопарып жасағанынан хабарсызбыз. Олимпиада алтынның 23 рет алған америкалық жүзгіш Майкл Фелпс Қазақстанда тұрса, қандай қызметке тағайындалар еді? Ойлайын десең, ойың сансаққа кетеді. Бізде бір алтынның буы біраз мінберге шығарып тастайды емес пе? Бұл дұрыс па, бұрыс па? Қазір жіліктеп жеткіземіз. Ал өзгелден келіп өтірік тер төгіп ақшаны теріп кететін спорттағы пысықтар туралы ақын Жандарбек Бұлғақов былай деп еді, оқиын. Ойпырмай, біздің елде футболшыға мемлекеттің құрметі неткен бөлек. Кем дегенде 30 мың доллар алып, айлықтары аспанға кетті өрмелеп. Сонша айлық алатындай футболшылар сол допты жетістіріп, тепкен де жоқ. Ал енді арып ашып ұстаздар жүр, елінің ертең үшін еткен көмек. Жатса да 30 баланы адам қылып 30 мың доллар тұрмақ көктенге жоқ. Футболшыдан олара жүгірмейді, доп қуып жүрмесе де дөп төңгелек. Онсыз да маңдай терін төгіп жүрген ұстаздың абыройын төкпеу керек. Аяқ допты білімнен биік қойса, ертең елдің аяғы көктен келеді. Болашағың қайырлы болсын десең, ұстазың қайыршы боп кетпеу керек. Алып қосары жоқ. Тізгін Азамат Бейбітұлында. Балдақ деп сөз бастасаң, сылтып басқанға тет, бірақ айтпасқа амал жоқ. Бүгінде спорт үлкен саясатқа айналған. Саясат бір жерде елдің мүддесі, бедел абыройы бар. Бірақ сол біздің бедел үшін белдесіп жүрген кім? Мәселен, еркінгөз талайық. Еркінгөз талай жылдар болған, мысалы, тек легионерлер ғана қатысып келді. Осы 2000 жаңа ғасырдан бастап қана қазақтар қатар қосыла бастады. Осы орайда маған Мәулен Мамыровтың бір сөзі сөйтеді. Кей кезде мен өзімді Ресей құрамасында жүргенде сезінетін деп. Көтерген туы біздікі болғанмен тудырған біз емес. Жалқы емес, жалпы спорттың сыйқы бұл. Мәселен, күні кеше волейболдан әйелдер арасында Қазақстан чемпионаты аяқталды. Финалға шыққан екі команданың ішінде жалғыз қазақ қызы бар. Сана Анарқұлова. Алтайды жаттықтыратын Панченкаға да, Жетісуды жаттықтыратын біздің Вячеслав Шапранға да ауыл-ауылдан, облыс-облыстан, аудан-ауданнан қазақтың қыздарын іздеп жүргеннен көрі Мәскеуден, Киевтен,
Ноғай Сібірден, Свердловтан, Омбыдан сатып ала салу оңай. Өйткені біреудің ақшасы. Мына Қазақстанның ақшасы. Сондықтан да ол тәрбиелегісі келмейді. Жеңіл атлетикадан да жеңістің жеңіл жолын таптық. Қара көздерге көз жұмып, қара жауқарлар теріп жүрміз. Әлбетте, кениялықтардың келуі тәжірибе, бәсекені күшейтері анық. Бірақ кениялық атлеттер енді қазір енді қандай жолмен білмеймін. Тіпті Қазақстанда әлі 3 жылға тұрған жоқ, енді азаматтық алып деп жатыр, бірақ оларға мына халықаралық ЯТ деген жеңіл атлетика қауымдастығы бар. Олар 2020 жылғы олимпиада ойындарына қатысуға рұқсат бермейді. Өйткені ол кемі 5 жыл тұру керек. Ал одан кейінгі 24-ші жылғы олимпиадаға дейін олардың спорттық формалары деңгейі қандай болатыны ол уақыттың еншісінде. Оған дейін кениялық отандастарымыздың аяғына жем түспесін деп тілейік. Хош, ал футболды легионерсіз елестету мүмкін емес. Жалпы теңбіл доп беталды тебуге емес, теңгені теруге арналған құрал. Машықтанғандары миллиондаған долларды добымен дөңгелетіп жүр. Ал бізде бәрі мемлекет бюджетінің бүйірін сорып келеді. Бейнелі түрде айтсақ, келімсектер келілеп ақша табады. Жергілікті футболшысы ең көп деген ордабасының өзінің географиясы үлкен. Бізде аз бірнеше елден легионерлер футбол өнер көрсетіп жатыр. Олардың қатарында жа сенегалдық Абдулла Диакате бар, оңтүстік африкалық Махлангу, бразилиялық Паулу Чавава, украиналық осындай футболшылар бізде біздің Қазақстан премьер-лигасында біздің ордабас қамасы намыс қорғауды. Намысты қайдам ақшаны қамыстай қопарып жатқан анық. Әйтпесе кешегі Аршавиннің қайраты қайратқа ғана жетті дейсіз бе? Әлбетте мәселе миллиондарда. Сарапшылардың пікірі бұл. Жарайды, жалпы сол келімсектердің пайдасы расымен күл көсірме. Дәл қазір шында да қазақ спортына олардың қосып жатқан бір сүбелі үлесі бар деп айта алмаймын. Өзіміздің қарагөз қандастарымыздан бір асып тасып баратқан ештеңесі жоқ. 5 жыл бұрын, 10 жыл бұрын көмек болған шығар. Ауыр атлетикадан келді ғой мысалы. Чиншан Ло, Майя Манеза дейтін секілді. Дегенмен бар. Олимпиада бағдарламаларын алдында осындай тәсілдерге баратын облыстар да, осындай тәсілдерге баратын спорт түрлері де жоқ емес, бар. Легионер клубта болсын, ұлттық құрамада болсын, бәрібір болады. Өйткені спорт бар жерде келімсек келмей тұрмайды. Мәселе мөлшерде. Күні кешегі Ванкувер олимпиадасына біздің қол жасалған, біздің қоржынымызға қол жасалған Хрусталёва кезінде өздеріңіз білесіздер, алдымен Ресейде, одан кейін Беларусьтің атынан сынға түсті, кейін бізге келді деген сияқты. Мынау Ресейдің Кавказ аймағынан шыққан балуандардың көбі Ресейдің ұлттық құрамасына іліне алмағаннан кейін көбінше мына ТМ-ды аймағындағы елдердің атынан сынға түседі. Армения, Қазақстан, Ресей, Өзбекстан деген сияқты. Сондықтан бұл әлемде бар тәжірибе. Әлем чемпионы болу олимпиада шыңын бағындыр. Олар осы мұратқа жету үшін өмір бойы еңбектенеді, тер төгеді. Тек сол жеңіске жеткенде спортшының спорттық мансабы ғана емес, тұтас өмірі күрт өзгереді. Өзгергенде қалай? Көбіне сол чемпионымыз спорттан сырт қалады. Өйткені тоқым елісі басталады. Ол бұрынғыдай жаттығулар мен жеңіске емес, үлкен лауазымды қызметке ұмтылады. Дені соған қол жеткізіп жатыр. Біздегі бір ғана үлкен жеңістің жемісі мен көрінісі осындай. Әуелі дарын, сосын қарын өседі. Өкінішке қарай бірнеше дүркін олимпиада чемпиондары мен әлем чемпиондары бізде жоқ тыңғасы. Немесе Роджер Федерер, Джокович пен Надаль сияқты жылдар бойы биігінен түспей жүрген спортшылардың спортқа деген махаббаты мен мотивациясы бізден табылмай тұр. Неге? Бір жарыс тұтады, содан кейін оған жағам көптеген құрметтер көрсетіледі, жиын той, шақыру қонақтар көбейеді. Содан кейін ол өзін тастап жіберетін спортшылар көп. Тойқып қалатындары көп. Бұл жерде жаңағы психология, бұл жерде тренер, басшылықтың бәрінің осы меніңше сол айналып келгенде сол менталитетке келіп тіреледі. Рас, берген бұзады. Бірақ Ұлыбритания, Норвегия, Швеция, Хорватия сияқты елдерде олимпиада чемпиондарына бір тиын бермейді. Олар сол ақшаны салауатты өмір салтын насихаттауға, жастарды қолдауға арнайды. Ал бізде 250 мың доллар ақшаны былай береміз. Облыс тағы береді. Аудан тағы береді. Өз рулары тағы береді. Сол жердегі бас көтеретін кәсіпкер тағы береді. Сонда біз олимпиада чемпиондарын
ақшаға қызықтырып жолдан тайғызамыз. Адамның бір аты пенде, тоқтазы түлкі алмайды. Бұл бір ғана себеп. Мүмкін кей спортшылар жабының жығылған емес, сәйгүліктің сүрінгені көрінеді деп, биігінен түсіп қалуға жүрексінетін болар. Тумай жатып толдым, толмай жатып болдым дейтіндер де жоқ емес. Бірақ 20 жасында олимпиада шыңында көк туымызды желбіретіп, әнұранда әуелеткен Бекзат Саттарханов әлі талай олимпиаданың чемпионы боламын деп еді. Батырдың өзі өмірден өткенімен аманаттай арманы кейінгі толқынның көкейінде сайрап тұрса игі. Қазақ халқын биікке көтеруге тырысамын. Алдында үш олимпиада бар. Мен сол Савон, Стивенсон сияқты сол атақты легендарный боксер болсам дедім. Азамат Бейбітұлы, Азамат Кәкен, Бауыржан Бөрлебаев, мәселе. Дұрыс жолға қойылған дене шынықтыру ойындары білім алуға бөгет емес. Қайта бойды сергітіп, ойына жәрдем нәрсе депті уағында Ғабит Мүсіреп. Жадымызға жәрдемі болса, адам боп несіне аянып қалайық деп тырысамыз осылай. Қала қазағы қазір спорт кешендерінен кешке дейін шықпай жаттығатын болды. Құп, ал спортшыларды айтсақ, бұл жаттығулар бергі жағы. Өйткені жаттығуда қаншалықты көп тер төксең, жарыста соншалықты жеңіл болады деген қағида бар. Қазір әлемде олимпиада алтынын кемі 3 рет алған 540 спортшы бар екен. Олимп шыңына 4 рет шыққан 210 саңлақ, олимпиада алтынын 5 рет алған 84 және 4 жылдықтың басты бәйгесінде кемі мінекей 6 алтын алған 39 спортшы бар. Бұлар бағы мен бабы қатар шапқандар. Тағы бір құпия спорт түріне байланысты. Мәселен, байрақты бәсекелерде қанша қарсыласты сұлатсаң да, бокспен күрестен бір спортшыға бір ғана алтын беріледі. Неге? Қанша қарсыласты осылай болады енді. Спорт қой. Ал жүзуден жеңіл атлетикадан мәнерлеп сырғанаудан бір спортшы олимпиадада бірнеше медальді қанжығаға байлай алады. Айырмашылық осында. Осыны көріп тұрып, алқаны алқаптан жинауға мүмкіндік беретін спорт түрлерін неге дереу дамытпаймыз деген қыжыл бар ішімізде. Сұрадық жауаптылардан. Жауабын алдық, сәл сабыр қылыңыздар, сюжетте жариялаймыз. Жүре берсең көре бересің деген ғой. Біз медалі көп спортты қайткенде қазақ баласына үйретеміз деп жүрсек, өзгелер адамның ойына келмейтін дүниелер ойлап табады. Мынаны қараңызшы, Ұлыбританияның Чешир графтығында бүкіл әлемдік құрттарды еліктіру спорты бар екен. Яки әр қатысушыға арнайы алаңнан ені мен ұзындығы 3 метр болатын жер бөліп береді. Тәртіп бойынша 30 минут ішінде кімде-кім көп құрт жинаса, сол жеңімпаз болады. Басты алаңды қазуға, күрек айыр сынды құралдарды қолдануға болмайды. Құртты еліктіріп жерден шығару керек дейді. Кімнің ойына келгенін білмеймін, бірақ бізге бұл спорттан басқасы да жетер. Сонымен алтын күміс қоланы үйіп беретін спорт түрлерін дамытуға бізге не кедергі? Немесе осындай велоспорттан да тағы да үйіп медаль алуға бізде не кедергі, ардақты ағайын? Назым Қайрат айтады, бірге көрейік. Бұқаралық спорттың бүгінгі жағдайын бағамдау үшін алдымен бұқараның пікірін білейік. Спортпен айналса ма? Айналса. Қандай спорт бар? Бокс. Бұл бар, боксқа беремін деген ойым бар. Кішкентай әлі. Боксқа беремін. Неге боксқа? Білмеймін, ағалар сондай спорт жағында да. Балалар мен кейін бокс. Сауалнамаға қатысқан 10 адамның 3-і баласын боксқа беретінін айтты. Қалғаны? Спортпен айналса ма балалар? Жоқ, кішкентай болды. Кейін қандай спортқа беремін? Күрес жағына. Неге? Жақсы. Күрес. Күрес, күрес. Еркін күреспен. Тек бір ғана адамнан ерекше жауап тестірік. Лыжи, легкоатлетик. Иә, әлі де былғары қолғаппен шаршалаңда бақ сынауды, татамиде белдесуді бірінші орынға қоямыз. Басқасына қырын қараймыз. Жалпы ер балаға дзюдо, күрес, бокс сияқты спорттар жарасымды. Ал гимнастика, атлетика, фехтование олар жараспайтын сияқты. Алайда спорт сарапшыларының бұған қарсы айтары бар. Бокспен белдесуге ғана байланып қалсақ, басты бәйгеден қағылуымыз мүмкін дейді. Күресті олимпиада ойындарынан жақын арада алып тастайтын түсінікті, өйткені оны 15 ақ мемлекет көреді.
ол бұрынғы посткеңестік мемлекеттер күреспен айналысатын соғар және иран бар ол басқа ешкім айналыспайды оны жауып тастайды өйткені телевизиялық трансляциясын ешкім сатып алмайды ертең біздің 11 адамымыз күреспен барады олимпиадаға барамай қалу қаупі бар сондықтан біз осы экспортты қарап отыра бермеуіміз керек спорттың көп алтын медаль күміс медаль қола медаль алатын жақтарының бәрі басқа спорттар бокста біреу бір салмақта ғана біреуді ұрып жығатын болсаң сол медалыңды тағып кететін болсаң суға жүзуде бірнеше түрі бар 100 метрің бар 50 метрің бар 400 метрің бар баттерфляйың бар астымен жүзуің бар шалқалап жүзуің бар еңбектеп жүзуің бар жетеді суда жүзу қазаққа таңсық спорт түрі емес дей тұрғанмен оны дамыту кешеуілдеп тұр 2016 жылы баландиннің олимп шыңын бағындыруы күтпеген жеңіс болды көптің күдігін сейілтіп біздің спортшылардың суда жүзуден де суырылып алға шығу мүмкін екенін дәлелдеді артынша жүзуге талпынған жас көбейді қазір олардың саны 85 мыңнан асып жығылады десе де спорттың бұл түрінде олқылық көп болашақ чемпиондарды жаттықтыруда елімізде халықаралық талаптарға сай жабдықталған спорт кешендері бар небәрі 2 шаһарда ғана бар бұдан бөлек сейчас плавание это не просто вода суда жүзу деген тек суды ғана қажет етпейді спортшыларды жаттықтыру үшін бассейннен бөлек ауыр атлетика залы гимнастика залы ойын залы керек бізде бұл жағы көп жерлерде қарастырылмаған олимпиадалық резервтегі спортшыларға жүзумен айналысу тегін бірақ қажетті құрал жабдықтарға қаржыны олар өз қалталарынан шығаруға мәжбүр арзан емес мәселен резеңке маска мен түтікше 12 мың теңгеден басталады көзілдірік киімі 24 мың ласты 26 мың теңге өте қымбат жыл сайын суға түсетін киіміңнің өзін кемінде 10 мың теңгеден аласың қайта ол хоккейдің киімдерімен салыстырғанда арзандау ғой хоккейшілердің киімдері вообще қымбат расында да хоккейші кеуде киімінің ең арзаны 16 мың теңге қолғабының өзі 19 мың теңгеден жоғары бас киім 18 мыңнан 75 мыңға дейін барады мұндай соманы әркімнің қалтасы көтере бермейді в казахстане в первую очередь развито уже давно. Қазақстанда бұрыннан жекелеген спорт түрлеріне көбірек көңіл бөлінеді. Бокс, дзюдо, ауыр атлетикада бір ғана жаттықтырушы және бір ғана спортшы болады. Ал бұл командалық ойын, командалық спортқа жағдай жасау керек. Дамытуды қажет ететін командалық спорттың бірі кёрлинг. Қазақстанға 1992 жылы келген. Алайда республика бойынша қазір тек 1,5 адам ғана айналысады. Кёрлинг қарағанда оңай спорт түрі сияқты көрінеді. Бірақ мына бір гранит тастың салмағының өзі 20 килограммға жуық осы бір ауыр тасты жылжыту үшін спортшылар кемінде бір жыл жаттығады біз де байқап көрейік кёрлинг является показателем благосостояния кёрлинг мемлекеттің әлеуметтік ахуалын көрсетеді спорттың бұл түрінен арнайы жаттығу орталығы тек Алматыда ғана бар басқа өңірлерде кёрлинг орталығы салынса жақсы болар еді кёрлингтен мұз айдындары керек соған байланысты өңірлерде кёрлингтен балалар мен жасөспірімдер спорт мектептерінде отделениялар ашу бойынша жұмыстар жүргізіліп жатыр ұлттық құрама мен халықаралық жарыстарға қатысу үшін кем дегенде 60 мың доллар қажет бұл 10 адамға 15 күнге кететін шығын соңғы жылда бізге 10 миллион теңге ғана бөлді бұл неге жетеді мұзды күйлейтін құралдың өзі 30 доллар тұрады бұл үшін жылына 30 мың доллар қажет айтуға ұят бірақ кей жарыстарда біздің алдымызда өнер көрсеткен командалардың құралын алып ойнаймыз бүгінге дейін қысқы спорт түрінен тек мәнерлеп сырғанау ғана өз жемісін беріп келеді былтыр ғана бақилық болған денис теннің олимпиада ойындарынан ел қоржынына қола медальді әкелуі жапонияда өткен әлем чемпионатында элизабет тұрсынбаеваның күміс медальден еншілеуі соның бір дәлелі бірақ оза шапқан спортшылардың өзіміздің емес өзге елдің жаттықтырушыларынан тәлім алатыны мәлім бұл спорттың барлық түрінде бар жағдай неге просто не хватает немного квалифицированных тренеров кәсіби жаттықтырушылар жетіспейді каратэ жоғары сұранысқа ие спорт ал оны дамыту үшін жақсы жалақы мемлекет тарапынан қаржыландыру қажет тиісті жағдай жасалмағандықтан қазір біраз бапкерлер шетелге кетуде 2020 жылы олимпиаданың бағдарламасына баскетбол 3-3 каратэ құзға өрмелеу скейтбординг бейсбол сияқты спорт түрлері енгізілген
каратэ мен қызға өрмелеу спорты бізде олимпиадалық емес спорт түрлері ретінде дамып келсе, 2016 жылдан бастап біз оларды олимпиадалық спорт түрлері ретінде жан-жақты жағдай туғызып жатырмыз. Ал енді қалған спорт түрлері бойынша жаңа қазіргі уақытта спорт түрінен федерация құрылды. 135 спорт түрі бойынша елімізде жеке-жеке федерация ашылған. Алайда бюджеттен бөлінген қаржыны тиімді пайдаланып, оң нәтиже көрсеткендері саусақпен санарлық. Садақ ату, семсерлесу, кёрлинг, гольфтен әлем шыңына шығу арманға айналды. Қазаққа әлі де таңсық көрінетін спорт түрлерін қалай дамытамыз? Қазақтың оңдан басына келмейтін спорт түрлерінен әлемдегі мықты спортшыларды клубымызға тартып, соның құрамында өнер көрсеткізіп, соны біздің өзіміздің балаларға үлгі ету керек. Жеке-жеке спорт түрлерінің өзі кәсіпқой клубтар ашу керек. Ол кәсіпқой клубтар өзін-өзі қаржыландыратын болу керек, мемлекеттің құрамынан шығу керек. Сөйтіп, өзінің жеңісі арқылы ақша табу керек. Иә, мемлекет тарапынан қолдау керек те шығар. Бірақ бұл үкіметке үнемі алақан жаю дегенді білдірмейді. Назым Қайрат, Азамат Кәкен, Фолжас Перкбаев, мәселе. Төре тұрып төр берген, қожа тұрып қол берген қазақ елі. Бүгінгі тікелей эфир осымен тәмәм. Келесі сенбіде сағат 20:00-де дәл осы жерде қайта жолыққанша. Мәселенің желідегі парақшаларына хат-хабар жолдасаңыздар болады, қаперіңізде болсын. Мәселе мақұлмен емес, ақылмен шешіледі.